Қайырлы күн білім алушылар, компьютерлік техниканы аппараттық қамтамасыз ету пәнінің кезекті дәрісін бастаймыз. Дәріс тақырыбы сымсыз байланыс технологиялары, Wi-Fi, Bluetooth байланысы. Дәрістің мақсаты сымсыз байланыс технологиясына түсінік беру, сымсыз технологиялардың классификациясын жүктеу, Wi-Fi және Bluetooth сымсыз байланыстарымен танысу. Қазіргі күнгі бүкіл әлемде сымсыз технологиялардың дамуымен қамтамасыз етілген тенденция назарда болып отыр. Бүгінде халықтың қашықтан жұмыс жасауға деген ынтасы жоғары. Сымсыз технологиялар ақпараттық технологиялардың ішкі сыныбы. Сымды байланысты талап етпей, екі және одан да көп нүктелер арасында ақпарат беру үшін қызмет етеді. Ақпарат беру үшін радио толқындары, сондай-ақ инфрақызыл, оптикалық немесе лазерлік сәуле қолданылуы мүмкін. Көптеген сымсыз технологиялар бар. Ең жиі белгілі маркетингтік атауларға ие Wi-Fi, WiMAX, Bluetooth. Әрбір технология белгілі бір сипаттамаларға ие. Ол оны қолдану саласын анықтайды. Сымсыз технологиялардың классификациясы үшке бөлінеді. Іс-әрекет ұзақтығы бойынша, топологиясы бойынша, қолдану саласы бойынша. Іс-әрекет ұзақтығы бойынша 4 категорияға бөлуге болады. Сымсыз жеке желілер бұл Bluetooth, сымсыз жергілікті желілер бұл Wi-Fi, қала ауқымындағы сымсыз желілерге WiMAX, сымсыз жаһандық желілерге CSD, GPRS, EDG, IVDO, HSPA, UMTS, LTE, LTE Advanced. Топология бойынша нүкте-нүкте, нүкте-көп нүкте. Қолдану саласы бойынша корпоративтік сымсыз желілер өз қажеттіліктері үшін компаниялар құратын, операторлық сымсыз желі құрылатын операторлары байланыс қызметтерін өтеулі қызмет көрсету үшін. Wi-Fi бұл компьютерлерді жергілікті желіге қосылудың заманауи сымсыз технологиясы. WLAN желілері кәдімгі кабель желілердің алдында бірқатар артықшылықтарға ие. Атап өтетін болсақ, WLAN желі презентацияларды өткізу кезінде немесе кеңседен тыс жұмыс жағдайында өте ыңғайлы. Ұялы құрылғыларды пайдаланушылар жергілікті сымсыз желілерге қосылған кезде қолданыстағы желі аймақтар шеңберінде оңай қозғалады. Заманауи желілердің жылдамдығы өте жоғары. Бұл оларды міндеттердің өте кең спектрін шешу үшін пайдалануға мүмкіндік береді. WLAN желісі кәдімгі желіге кабель салу мүмкін болмаса, жалғыз шығу болуы мүмкін. Wi-Fi желісіне келесілерді қолдану мүмкін. Пайдаланушыларды желіге сымсыз қосу үшін желі қосылымы мүмкін емес немесе қалаусыз жерде кеңістіктік ажыратылған қосылымдарды бір ортақ желіге біріктіру үшін бөлінген сымды желіні немесе әдеттегі модемдік қосылысты пайдаланудың орнына интернет қызмет провайдерінің желілеріне қосылу үшін. Wi-Fi желісінің негізгі элементтеріне келсек, негізі сымсыз желіні құру үшін Wi-Fi кіру нүктелерін және адаптерлерді қолданады. Кіру нүктелері микрокомпьютері және қабылдағыш таратқыш құрылғысы бар автономды модуль. Байланыс нүктесі арқылы сымсыз адаптерлер арасында өзара іс-қимыл және ақпарат алмасу, сондай-ақ желінің сымды сегментімен байланыс жүзеге асырылады. Желілік интерфейсі бар. Оның көмегімен бұл нүкте әдеттегі сымды желіге қосылуы мүмкін. Оған клиенттерді қосу үшін де бөлінген желіні құру үшін басқа кіру нүктелерімен өзара әрекеттесу үшін де қолданылуы мүмкін. Ал адаптерлер бұл PCI, PCMCI, компакт флеш кеңейту ұяшығы арқылы қосылатын құрылғы. USB 2.0 порты арқылы қосылған адаптерлер де бар. Пайдаланушы компьютерін сымсыз желіге қосу үшін қызмет етеді. Желіге қол жеткізу эфир арқылы кең таратылатын сигналдарды беру жолымен қамтамасыз етіледі. Қабылдаушы станция бірнеше тарату станцияларының жұмысы ауқымында сигналдарды алады. Қабылдағыш станция қызмет көрсету аймағының идентификаторын алады. Қызмет көрсету аймағы SS сымсыз желіге қосылуды қамтамасыз ететін логикалық топтастырылған
құрылғылар деп аталады. Базалық қызмет көрсету аймағы бұл сымсыз байланыс бойынша бір-бірімен байланысатын станциялар тобы. Қысқаша BSS деп айтамыз. BSS технологиясы қосылу нүктесі деп аталатын ерекше станцияның болуын көздейді. Сигналдар уақыт функциясы ретінде аналогты цифрлы болуы мүмкін. Аналогты сигналдың қарқындылығы бірте-бірте өзгеретін сигнал деп аталады. Сигналда үзіліс немесе үзілдер болмайды. Ал цифрлық сигналдың қарқындылығы белгілі бір кезеңде тұрақты деңгейде сақталады, содан кейін тұрақты шамаға өзгереді. Wi-Fi-дің артықшылығына келетін болсақ, бұл сымдардың болмауы, мобильділік пен деректерді берудің жоғары жылдамдығы, Wi-Fi желілері кедергі жасамайды, адам үшін қауіпсіз, Wi-Fi желілерін қарапайым орнату және барлық электрониканы біріктіре алуы. Кемшіліктеріне келетін болсақ, қоршаған ортадан деректерді беруге әсері зор, әрбір Wi-Fi модулінде өз радиусы болады, байланыс сапасына қабырға қалыңдығы және басқа кедергілер әсер етуі мүмкін, қорғауы әлсіз, жоғары энергия тұтынады, яғни батареядан жұмыс істейтін құрылғылар үшін қауіпті. Wi-Fi қатынау нүктелері көп болған сайын деректерді беру де нашарлай бастайды. Ал енді Bluetooth сымсыз технологиясы бұл сымсыз дербес деректерді беру желісін ұйымдастыруға мүмкіндік беретін бірінші технология. Деректер мен дауысты радио арна арқылы шағын қашықтыққа беруді жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Bluetooth өзінің пайда болуы 1994 жылы байланыстың жаңа технологиясын әзірлеуді бастаған Ericsson фирмасына міндетті. Бастапқыда негізгі мақсат ұялы телефондар мен сымсыз гарнитурлар арасында байланыс орнатуға мүмкіндік беретін төмен энергия тұтыну деңгейі және төмен құны бар радиоинтерфейсті әзірлеу болып табылатын. Нәтижесінде Bluetooth сымсыз деректер хаттамасы стегі жасалынды. Bluetooth технологиясы нүкте-нүкте және нүкте-көп нүкте сияқты қосылымдарды қолдайды. Бір арнаны екі немесе одан да көп пайдаланатын құрылғы пика желі құрайды. Құрылғылардың бірі негізгі, ал қалғандары бағынышты. Бір пика желіде 7 белсенді бағынышты құрылғыға дейін болуы мүмкін. Бұл ретте басқа бағынышты құрылғылар негізгі құрылғымен синхрондалған күйінде қалып, тұрақ күйінде болуы мүмкін. Байланыс желісі таратылған желі құрайды. Bluetooth-дің артықшылықтары бұл соңғы нұсқада 1 мегабит секундына жеткен деректерді беру жылдамдығы, құрылғылар арасында тікелей көрінуді синхрондау үшін талап етпейді. Мысалға, мәліметтерді басқа бөлмедегі құрылғыға жіберуге мүмкіндік береді. Бұл сымсыз технология, сондықтан кабельдер мен сымдардың болуын талап етпейді. Bluetooth технологиясы батарея қуатын талап етпейді, пайдалануға оңай. Ал кемшіліктері көптеген Bluetooth құрылғыларында үнемі қосылған және бұл батареяның елеулі зарядын әсер етеді. Тарату жылдамдығы әсерлі және шамамен 1 мегабит құрайды. Кейбір басқа технологиялар 4 мегабиттен тарату жылдамдығын ұсына алады. Осымен дәріс біздің аяқталды. Қосымша ақпарат көздерін Мәншік KZ сайтындағы цифрлық білім беру ресурсынан коммуникациялық технологияларға кіріспе оқулығын жүктеп алып, 251 беттегі тақырыпты оқи аласыз. Қосымша интернет сілтемелері көрсетілген, соларға кіріп, қосымша ақпарат алуларыңызға болады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.